Армстер аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Райымбектіктер қоныс тойын тойлап жатыр. Нарынқолда 33 тұрғын үй қолданысқа берілді. Бірнеше мемлекеттік мекеме ғимараты ашылды. Ақжолтай жаңалықтар бастауы елбасының 2018 жылы жарлығының жемісі. Шекара шебі нығайып, жанданып, жаңарып жатыр. Аудан халқының кезекті қуанышын облыс әкімі Амандық Баталов бөлісіп қайтты. Ел игілігіне өтер өзгеден нысандар құрылысын көрді. Атқарушы билікке нақты тапсырмалар берді. Рыстың іргетасы былтыр құйылған. Жергілікті бюджеттен 2 миллиард 878 миллион теңге бөлінді. Төрт кезеңмен 83 үй салынып жатыр. Бірінші-екінші кезеңдегілер бітіпті. Кезекпен 8 санат бойынша көппалалы отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлерге берілді. 33 баспана кілті облыс әкімі қатысуымен салтанатты түрде иесіне табысталды. Пандемия басталғаннан бері осы Райымбек аудандық ауруханасына жұмысқа келдім. Алматы қаласынан халықты емдер жолында титте де болса пайдам тисін деген мақсатпен туған жерге туттық деген қағиданы жолдасымыз екен ұстанып отырып келдік. Жұмыс істейм деген адамға үй беріп барлық жағдайды жасап жатыр. Кейінгі жастарды өзіміздің ауданымызға келіп еңбек етуге шақырамын. 2 жылдың ішінде біз осы Нарынқол өңіріне 18 миллиард теңге бөліппіз. 17,9 миллиард. Ол үлкен қаражат. Үлкен қаражат. Республика и жергілікті бюджеттен. Өздеріңіз көріп отырсыз. Барлық жол асфальт жасалып, мынау электр не освещениесі құжаттары бәрі, көшелер жарық боп, содан кейін мына су құбырын жасап, не жаңа ғимараттар мына жерде. Біз осы ауылдың өзінде, мына Нарынқол ауылының өзінде 111 осындай үйлер салдық. 2 жылдың ішінде маған айтады, 2000-дай жас жігіттер, қыздар Алматы өңіріне үлкен тажы, кейбіреулеріне мен сұрағам, жоғары білімдері бар, дипломдары бар, но жұмыс жүр. Қазір осы жерге кеп, жұмыс орнын алып, мынандай пәтер беріп атырмыз. Жаңаталдың жағасы Нарынқолдың 500-дігіне айналмақ. Ауылдың оңтүстік батысында жаңа шағын аудан бой көтерді. Тіз қатар тізілген мына үйлер таппыр қала шығыс бетті. Көркі көз арбайды. Үйлердің қайсысы да қалауыңызға лайық. Еңселі әсем. Тіпті әр үй алдында пандус қарастырылған. Көше жолы асфальттанып, көше жарық шамдары қойылған. Инфрақұрылым жасалған. Осы ауылда 20 жыл болды тұрғанымызға. Мына 91-ші жылдар бір тоқырау жылдарында қиын жағдай болып, бала шағаның бәрі көшіп, үйлер бұзылып, сондай жағдай болып еді. Облыс әкіміздің арқасында, Баттал баламыздың арқасында мына ауылымыз көркейіп, жолымызда мынандай асфальттеніп, бұзылып бәрі сөйтіп кеткен. Балалар көшіп, жұмыс таппай қаңғып кеткен. Қазір балаларымызға да жұмыс бар, ауылымызда да мынандай мәдениет үйімізде жақсы, барлық жағдай болып тұрады. Бұрын мына жақта 20 үй салынған. Енді міне тағы да 50 үй тағы да салынады деп жатыр. Бәріне қуаныштымыз. Пәтерлер аумағы 80-90-100 шаршы метрден. Ішінде жайлы өмір сүруге бар жағдай жасалған. Ыстық, суық су, кәріз жүйелері бар. Пеште орнатылған. Әзірге қатты отын. Болашақта газға қосылуын бас мердігер ФДМС және АСНМ компаниялары қарастырыпты. Осы үйдің төртеуі қызметтік. Мемлекеттік қызметкерлерге арналған. Кеңде жарық баспанаға кіргеннің бірі Жалғас. Жас маман аудандық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімін басқарады. Осы жерге қызмет етуге келген жастарға барлық жағдай жасалған, қызметтік үймен қамтылған және жұмыспен қамтылған жастар соның бәрін бағалап, осы аймақтың, өңірдің, ауданның дамуы үшін аянбай еңбек етеміз алдағы уақытта. Нарынқолдықтар үшін қоныс тойы мұнымен бітпейді. Келер 2021 жылы Жаңатал өзені жағалауында 50 тұрғын жаңа үйге кіреді. Ол үшін тап осы аймақтан 3-те 45 гектар жер беріліп, 1-де 1 миллиард теңге ақша бөлінген. Салынып жатқан үйлер мінекей мынау. Жобаны Гунстрой сервис компаниясы қолға алған. 70 жұмысшы жұмылдырылыпты. Шетінен салынып бітіп жатыр. Есік терезелер қойылып, шатырлар жабылып, жылу жүйелері жасалып жатыр.
Ауданда қазір 40 мыңға тарта халық тұрады, 10 мыңға жуығы жас. Туу көрсеткіші артқан. Биылдың өзінде 570 сәби туылыпты. Шекара шебінің сесі мен сеніміне айналар ұрпақ. Жас буын уақытын тиімді өткізіп, спортпен айналуы керек. Осы мақсатта жаңа шағын ауданда дене шынықтыру, сауықтыру кешені салынып жатыр. Бізде өңірлерімізде, аудандарымызда, аудан орталықтарында 9 дене шынықтыру, сауықтыру кешендері қолданысқа беріліп, олар жұмыс жасалып жатыр. Сонымен қатар биыл 2020 жылдың аяғына дейін тағы да 6 дене шынықтыру сауықтыру кешендері қолданысқа беріледі деген жоспарда. Соның бірі міне өздеріңіз көріп отырған Райымбек ауданының Нарынқол ауылындағы дене шынықтыру сауықтыру кешені 1990 айында беріледі деп жоспарланып отыр. Біздің жасөспірім ұлдар мен қыздарға спортпен тегін түрде шұғылданып, өзінің денсаулығының мықты болуына, жаңағы еліміздің мықты беделді спортшы болуына осындай спорт кешендер бізге өте үлкен көмегін тигізеді. Бұл кешен құрылысы былтыр басталған, келер айда пайдалануға беріледі. 180 орындық. Мұнда бір ауысымда 145 адамға дейін қабылдауға қауқарлы. Жалпы бұл жерде нарынқолдық ересектер мен жасөспірімдер спорттың 9 түрі бойынша жаттыға алады. Мұнда бірнеше зал бар. Соның ең үлкені осы зал. Аумағы 1300 шаршы метр болады. Биік, кең әрі жарық. Мұнда енді болашақта нарынқолдық өрендер мен жастар футбол, волейбол сынды ойындар ойнап, түрлі ірі жарыстар өтетін болады. Спорт нысаны сапасын облыс әкімі арнайы барып көрді. Кәсіби маман ретінде кеңесін берді. Бұқарға арналған нысан қауіпсіз болуы тиіс дейді. Осы ретте өңір басшысы сапалы құрылыс жүргізуді тапсырды. Но у него до конца декабря, поэтому... До конца декабря пусть да? Делает. Не успеет, потом начинайте штрафные санкции ему дать. Да, так и будем делать. Но качественно делать. Ғимарат ішінде қазір қызу жұмыс жүріп жатыр. Құрылысына 87 адам тартылған. Басым бөлігі жұмыспен қамту орталығы арқылы келген. Бұрын көшіп біткем. А енді қайтадан осы жерге балашаға мен көшіп келдім. Аллаға шүкір, бәрі бар. Оңа спорт комплекс салынып жатыр. Үйлер беріп жатыр. Үш ай болды жұмыстым осы жерде. Бұдан кейін де жұмыс болады. Бұрын бұл жерде светофор болмайды деп ойлағанбыз. Светофор да келіп жатыр. Бәрі бар, спорт комплекс бар. Ертең Аллаға бұйырса, осы жерде балаларымды спорт школға беремін. Тіршілігі жанданған жаңа ауданда келер жылы да бірнеше нысан құрылысы басталады. Әсіресе денсаулық сақтау саласына көп көңіл бөлінеді. Талас Қаратауған көмірші Текес ауылында фельдшерлік акушерлік пункт, Текес Шалкөде Жамбыл Сарбастау ауылында әкімшілік мекемесі салынады. Тағы 4 ауылға көше жарық шамдары орнатылады. Сонда 2021 жыл Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығы. Осыған орай Қарасаздағы әдеби мемориалдық музейіне жөндеу жүргізіледі. Аудан орталығына Ақиқ ақынның еңселі ескерткіші қойылады. Ол үшін жергілікті бюджет 61,8 миллион теңге бөлініпті. Қазір жобасы жасалып жатыр. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Нарынқолдан. Қуаныштары еселеніп жатыр. Райымбек ауданында сондай-ақ халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. 40 мыңнан аса халық бар аудан үшін қажетті қатынсан. Жаңа ғимарат ескісінен 3 есе үлкен. Нарынқолда прокуратура қызметкерлері отыратын кеңсе де жаңадан бой көтерді. Ал ұлттық қауіпсіздік ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Шекара шебіндегі Нарынқол жыл санап емес, күн санап түрленіп келеді. Мен қазір Амангелді деп аталатын көшесінің бойында келе жатырмын. Тап осы көшеде Нарынқолдық ағайын үшін бірнеше маңызды әлеуметтік нысан орналасқан. Сервистік әкімдік, Қазақ Телеком, орман шаруашылығы мекемелері бар. Олардың қатары бүгін су жаңа халыққа қызмет көрсету орталығымен толықты. Бұған дейін нарынқолдықтарда халыққа қызмет көрсету орталығы болмады емес болды, бірақ ескі тар ғимаратта орналасты. Орталық қызметкерлеріне де, қызмет алушыларға да қолайсыз болды. Енді сол қиындықтар артта қалып отыр. Жаңа нысан ауылдық ағайынның бар талап үдесінен шығады. Мекеме зәулім, кең сарайдай. Аумағы 1088 шаршы метр. Аудандық полиция бөлімінің көші-қон қызмет тобы, жер мұрағат, әлеуметтік қамсыздандыру бөлімдері осында шоғырланған. Бұрын қарапайым анықтама алуға азамат аудан орталығының бұрыш-бұрышына сабылса, қазір басқаша. Барлығын бір мезетте бір жерден ақ бітіріп шығалады. Тәулігіне 100 адам 700-ден аса мемлекеттік қызмет түрін ала алады. Ыңғайлы ма, жақсы ма? Жақсы. Бәрі сіздер үшін. Мемлекет басшының тапсырмасы мен осының бәрі. Құтты болсын. Қазіргі кезде мына жерге келмей, үйлерінде отырып, компьютермен ұсыныс жасап, соның бәрін сіздерге үйлеріңізге, компьютерлеріңізге жіберіп отыр.
Азаматтарға арналған үкімет ғимараты бір терезе қағидатымен жұмысын бастады. Алғашқы қабаты ашықтық форматымен жасалған. 70 адамға лайықталған мәжіліс күту залдары бар. Электронды үкіметті меңгергендер үшін өзіне өзі қызмет көрсету борышы қарастырылған. Талапқа сай салынған ғимараттың мердігері Керуен сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылысын бір жылдың ішінде аяқтап үлгерді. Бұл мақсатқа облыс бюджетінен 270,13 миллион теңге бөлінген. Аз уақыт ішінде жүзеге асқан сәтті жоба облыс әкімі өз аралап көрді. Жаңа нысанның жаңашылдықтарымен танысты. Бұның алдында жұмыс жасаған ғимаратымызда халыққа қызмет көрсету залдары тар болды, және де өзімізге де жұмыс істеуге ыңғайсыздау болды. Халықтың өзі ғимаратқа өте сыймай, кейін карантин режимінде де өте қиын болды бізге жұмыс істеу. Сондықтан мына ғимаратты бергеніне көп рахмет айтамыз. Аспантаудың етегіндегі ағайынға есігін ашқан тағы бір нысан аудандық прокуратура мекемесі. Еңселі ғимарат сесті сұсты. Жобасын әкім былтырғы ауданға сапарында бекіткен. Сауатты жоспар іс нәтижелігіне кепіл. Ғимарат кедергісіз көп игілігіне тапсырылды. Аудандық прокуратура ғимараты екі қабатты. Алғашқысында азаматтарды қабылдау, қызметкерлер кеңсесі мұрағат орналасса, екіншісі әкімшілік шұғыл қызмет көрсету алаңдары орналасқан. 32 орындық мәжіліс залы қоса бар. Құрылысын мердігерлер жылға жетер жетпесте ширақ бітірді. Алаңы 557.7 шаршы метр, жоба 225,2 миллион теңгелік. Мұнда 4 маман қызметке тартылған. Бірі ең жасы, шекаралы өңір тұрғындарының тыныштығына сақшы болуға келген Нұрсұлтан Қуанышұлы. Аудан орталығы мәртебесін алғаннан кейін Нарынқолдың ажары кіріп базары қайнады. Небәрі 2 жылға таяу уақытта мұнда 70-тен аса жаңа нысан бой көтерді. Су жаңа сервистік әкімдік, аудандық әкімдік ғимараттары мен кірістер басқармасының ғимараты пайдалануға берілді. Нарынқолдың бүгінгісін ешкім дәл бұлай ойлап та елестетіп те көрмеген еді. 90-дағы тоқыраудан кейін тірлігі тұралап қалған аймақтың түрленуіне елбасының пәрмені негіз. Амандық Баталов бастап, ел қолдап, шекаралы аймақ қайта дамуда. Өркенде өрісіне бастар ілкімдістерге ауылдағы ағайын дән риза. Келген сайын ақжарма көңілдерін әкімге білдіреді. Бұл жолы да нарынқолдықтардың айтар алғысы бөлек. Аспантау халқының алды атынан алғыс айтамыз. Жасымыз ұзақ болсын. Мыңда бір рахмет. Сізге риза осы халықтың бәрі. Сапарының соңында Амандық Баталов ауылдағы ақсақалдармен кеңінен қауышты. Аймақты дамытуда атқарылып жатқан жұмыстарды қысқаша таныстырып өтті. Қуантарлығы келер жылы да Райымбек ауданында ашылар нысандар көп. Көпшілік тек адам аман, заман тыныш болсын деп тарқасты. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Райымбек ауданынан. Талдықорғандық 10 тұрғын тегін ота жасау мүмкіндігіне ие болды. Нұрсұлтан қаласынан арнайы келген білікті маман қалалық көпсалалы ауруханада болды. Бағдат Балбосынов әріптестеріне шеберлік сабағын өткізіп, науқастарды қабылдап, ем-дом жасады. Егер ағзаға тірек болып тұрған қанқаның бір сүйегі сынса, немесе сүйектің қозғалмалы тұсы буын-буын қақсаса, адам қозғалыстан қалады. Өмір болғаннан кейін оқыс жағдайлар болмай тұрмайды. Біреуі тайып жығылып, аяқ қолын сындырса, енді бірі кәріліктен жүре алмай қалады. Осындай кезде көмекке келетін травматологтар мен ортопед мамандар. Елордадағы ғылыми зерттеу институтынан арнайы облыс орталығына келген Бағдат Балбосынов науқастарға тегін ота жасады. 3 күнге арналған мастер-класс, яғни кеше біз келдік, науқастарды қарадық, талқыладық, және де құрал сайман жағын қарап шықтық. Қарай келгенде, яғни 10 науқас ота операция жасауға дайындалынды, және де бүкіл құрал жабдықтармен танысу мақсатында қарап шыққан кезде ауруханада, яғни 2 артроскопиялық стойка бар, құрал жабдықтар жағынан ешқандай да проблема жоқ.
Бағдат Ерсайынұлы, өркене таман сайын спорттың түрі көбейе бастайды, яғни травманың да сан артады дейді. Өйткені елімізде спорт дамып жатқан заманда жастар арасында тізе буынның спорттық жарақаттары жиі кездесетін айтады. Сондықтан қазір артроскопиялық оталарға қажеттілік жоғарылаған. Бұл артроскопия операциясы бізде 2016 жылдан бері жасалып келеді, бірақ жаңа айтқандай алғашқы деңгейде. Қазір енді реконструкцияға операция жоспарланды. Ол реконструкция операциялары алдыңғы крестерізді байламның үзілуі және жаңа менискінің үзілуіне тігу мақсатында. Мастер-класты жаңа Бағдат Ерсайыновтың қолдауымен жасалынып отыр. Бүгінгі күнге жалпы жасайық деп жатқан операциямыз кешелі бері дайындағанымыз 10 науқас. Кешелі бері 20 адамға консультация жасалынды. Бүгін 10 адамға операция жоспарланды. Қазіргі таңда травматизм тек қана Қазақстан үшін емес, сондай-ақ әлемдегі басқа елдер үшін де ең өзекті медициналық әлеуметтік мәселенің бірі. Дүние жүзінде түрлі жарақат алу салдарынан жылына 5 миллион адам қаза табады екен. Қазақстанда да дене зақымынан көз жұматындар саны азаяр емес. Мәселен, облыстағы қалалық көпсалалы ауруханасын алсақ, қос палдақпен келген талай адамды аяғына тұрғызды. Жыл басынан бері 100 адамға ота жасалған. Бұндай операция бізде күнделікті жүргізіледі. Негізгі мақсатымыз қазіргі проблема тізе буынының проблемасы бойынша, оның ішінде мениск, оны тігу, крестообразный связкалар, оны орнына келтіру және де басқа да тізе буындағы артроскопиямен емделетін көмекті көрсетудің сапасын арттыру. Негізгі мақсатымыз сол технологияны осы жерге енгізіп, сол технология бойынша осы халыққа тегін қызмет ету. Медициналық қызметкерлерін біліктілігін артыру үшін ұйымдастырылған мастер-класс қарашаның 22 күні аяқталады. Аясында дәрігерлер елордалық білікті маманнан тәжірибе жинақтайды. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгін халықаралық темекіден бас тарту күні. Осыған орай Талдықорғанда темекі тастауға ең қолайлы күн акциясы ұйымдастырылды. Игі бастаманы қоғамдық денсаулық сақтау институты жастар ресурсты орталығымен бірлесе өткізді. Акция ережесі қарапайым. Кез келген адам темекісін кішкентай ойыншыққа немесе спорттық жабдыққа айырбастап сыйлықтарға ие бола алады. Жалпы шылым шегу халықтың денсаулық көрсеткішіне әсер етеді, зияны орасан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жыл сайын әлемде темекіден 4 миллион адам көз жұмады. Көрсеткіш 1997 жылдан бері жыл сайын 33%-ға өсіп отыр. Қазақстанда бүгінде 5 миллионға жуық адам темекіге тәуелді. Денсаулық сақтау және де салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында осындай еріктілер бар және де осындай ресурс орталығының жетекші мамандары және де осы денсаулық сақтау ұйымының мамандары осындай қатысуда. Ұйымдастырылып отқан іс-шарамыз әрбір жеті сайын, әрбір апта сайын өткізіліп отырады. Болашақта өзге де басқа тәсілдермен, яғни ақпараттық насихаттау, интернет жарнамалар арқылы өткізіп отырамыз. Сақтансаң сақтайды облыстың бас санитар дәрігері бекіткен қаулыға бағыну вирусты жұқтырмаудың бірегей жолы. Талдықорғанда мониторинг топтары індеттің алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгін қала әкімінің орынбасары Сәуле Арзанбекова бастаған тексеріс тобы 20-дан астам нысанды аралады. Қоғамдық орындардағы тамақтану сауда нүктелеріндегі тәртіпті тексерді. Мониторинг тобы бүгінге дейін 600-ден аса тексеріс жұмысын жүргізген. Санитарлық нормаларды сақтамаған үшін 120-дан астам мекемеге айыппұл салынған. Арасында астыртын тығылып, той жасаған мейрамхана мен той иелеріне де әкімшілік іс қозғалды. Таяқтың ұшы қатты тиді ме, әлде той жасаушылар азайды ма? Әйтеуір бүгін мейрамханалар жабық. Мейрамханаларда той жасап жатқан ешкім жоқ, бірақ 225 адамның басын қосып, үлкен ас бергендер бар. Көктал ауылындағы қатымханадан ауыл тұрғындары топ-топпен шығып жатқанын көруге болады. Ал ішіне кірсек, 20-ға жуық үстелге дастархан жайылған, әр қайсысы 15 адамға арналған. Мұнан бөлік Қабанбай Батыр көшесінен Шайқорғанға бұрылыстағы Лағманханада тексеріс тобының көзіне ілікті. Онда кіргеннен басып санитарлық талаптар сақталмаған, тіпті қызмет көрсетушілерде маскасыз, қолғапсыз жүрген анықталды. Анықталған деректер бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425-ші бабына сәйкес материалдар Талдықорған қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасына хаттама толтыру үшін берілді. Мейрамханалардан бөлек қоғамдық тамақтану орындары да бас санитардың қаулысына сай сенбі жексенбі жұмыс істемеу керек. Бұл күндері тек азық-түлік киім дүкендері мен
құрылыс материалдарын сататын сауда орталықтарына рұқсат етілген. Рахат Рахымжанов, Ғабит Ғабдрахманов, Жетісу арнасы. Талдықорғанда 100 жаңа есім жобасының жеңімпаздары жастармен кездесті. Жетісулық Елдос Сапарбаев пен Елдос Баялышбаев рухани жаңғыру бағдарламасының іске асырылу барысы жөнінде ой бөлісті. Жетістіктер туралы кеңінен әңгімеледі. Жеңімпаз атану жолындағы қиындықтары мен қызықтарын ортаға салды. Заманның көшбасшылары жас ұрпақтың бойына отансүйгіштік қасиет пен ұлтжандылық сезімді ояту мақсатында жігер берді. Шараған Ротан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Жанболат Жүргенбаев қатысты. Ұйым басшысы жастарға мемлекеттік бағдарламалардың мүмкіндіктерін баяндады. Студенттерге серпін берген кездесудің негізгі мақсаты жас ұрпаққа еңбекқорлығымен елге танылып, білімімен биікке шығып, дарындылығымен дараланған азаматтар Жалпы бүгін бізде Жетісу өңірінде 100 жаңа есім жобасының жеңімпаздарымен кездесу өтті. Бұл кездесуде бізге көптеген үгіт-насихаттар айтылды, жастардың болашағына қатысты, жастарды жақсы жаққа және баулуға, еңбекке баулуға және де қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысқандарын қалады. Жақсы бір кездесу өтті деп ойлаймын. Жастарға көп деген жақсы нәрселер айтылды, ой саналарына көп нәрсе түйді деген ойдамын. Елордада мың бала республикалық мәдени ағартушылық жобасының жеңімпаздары марапатталды. Қазақстан халқы ассамблеясы мұрындық болған шарада үш жерлесіміз жеңімпаз болды. Марапаттау рәсімі онлайн форматта өтті. Өзге этностар арасында ұйымдастырылған сайысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 10 мыңнан астам мұғалім мен оқушы қатысқан. Олардың биыл 65-і жеңімпаз атады отыр. Қатысушылар тіл мектебі, асыл сөз, Абайдың 175 жылдығы номинациясы бойынша бақ сынасқан. Аталған жобаға Алматы облысынан қазақ тілін меңгерген 8321 үміткер жұмыстарын ұсынған. Осы орайда жаркенттік мұғалім Халбинур Искаква жүлдегер болды. Жеңімпаздар қатарында ақсулық оқушы Александра Михеева және Талғар ауданы нөмір 22-ші орта мектеп директорының орынбасары Кристина Гончарова да бар. Мемлекеттік тілдің қоғамдағы маңызын арттыруға үлес қосқан жеңімпаздарға алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Мен негізі бұл мұңбала жобасына былтырғы жылдардан бері қатысып келатырмын. Осындай жүлделі орындарға ие болып жатырмын. Осындай жүлделі орынға ие болып жатқаныма мен ең бастысы ата-анама және ұстаздарыма алғысымды айтқым келеді. Бұл мұңбала жобасы ол өте жоғары деңгейде өтуде. Біздің Алматы облысымыз бұл жобаға 2015 жылдан бері қатысып келеді. Біздің жаңағы мектеп мұғалімдерінің аса жақсы білімділігінің арқасы шығар, өйткені осы жобадан біздің өңірден үш бірдей жүлдені алып кетіп отырмыз. Соған жаңағы осы білім беріп жатқан, білімдерін жетілдіріп жатқан көп мұғалімдерге рахмет айтқым келеді. Қапшағай қаласына қарасты Заречный ауылында су жаңа шағын футбол алаңы пайдалануға берілді. Салтанатты шараға облыс әкімінің орынбасары Ләззат Тұрлашев қатысты. Елді мекенде 5000-ға жуық тұрғын тұрады. Осыған дейін мұндай заманауи үлгідегі футбол алаңы болмапты. Жастарының салауатты өмір салтын ұстануына мол мүмкіндік беретін жасыл алаңның ашылуы ауыл тұрғындарының еңсесін көтеріп тастады. Әсіресе жапалақтап жауған қарға қарамай аладоп қуған жеткіншектердің қуанышы ерен. Қиын кезеңде ыңғайлы нысан салып берген ел ағаларына алғыстары шексіз. Ойын алаңы шағын болғанымен ауыл жастары үшін маңызы зор дейді облыс әкімінің орынбасары. Амандық ауасылы баталықтың тапсырмасымен келіп отыр. Үйткен үлкен күш емес, маңызылығына байланысты. Бүгін расында Заречный ауылында өте маңызды біздің болашағымыздың денсаулығына байланысты осындай спорттық кешен ашылайын деп отыр. Сол кешеніміз құтты болсын. 6-7 жастан бастап өз балдармен ойнап келатыр ғой осы жерде. Заречный ауылында өте тамаша. Балдардың бәрі жақсы ойнайды. Бұрын соңды бұндай болмады. Мықты-мықты командалармен жарысқа қатысып, өте осы Заречный атын танытамыз деп ойлаймын. Танытамыз. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.